Саламатсыздар, құрметті оқушылар. Бүгін сіздермен өтетін тақырыбымыз горизонтқа бұрыш жасалғай, бұрыш жасап лақтырылған дененің қозғалысы. Алдыңғы сабақтарда біз сіздермен көрдік денелердің түзесіздік бойымен қозғалысы. X өсі бойымен қозғалысын қарастырдық және Y өсі бойымен қозғалыстарды қарастырдық. Бұл сабақта осы екі өстерді біріктіріп, біз жалпы қозғалысты қарастырамыз. Мысалға, қандай бір жар болсын, осы жардың үстінде бір бала тұр. Осы бала жерге доп лақтырды. Мына доптың қозғалысы. Мына жерде лақтырса, доптың қозғалысы. Доп жерге қанша уақытта түсті? Яғни бұның формуласы алдыңғы сабақтан берген болатын. H=j²(2). Яғни бұл жерде дене үдемелі қозғалып тұр. Үдемелі қозғалыс себебі еркін түсу үдеуінің бар болуы. Бұл жерде дана табасы алатын болса, ол болады 2H/j болады. Енді бұл бала бұл осы тасқа қандай да бастапқы жылдамдық берді. Бастапқы жылдамдық берді, X өсі бойынша бастапқы жылдамдық берсін. Бұны шардың топтың қозғалысы, шардың қозғалысы келесі болып қарамен көрсетіп отырды болады. Енді көбінесе енді де кездесетін сұрақ, мына екі шардың екі жағдайдың қайсысында доп жерге бірінші тезірек құлайды, жылдамырақ құлайды деп. Осы жерде көп адам шатасатыны, мына екінші жағдайда доптың болса шардың ұзағырақ құлауын айтады. Негізінде ол ондай емес. Мына қозғалыста егер біз екі жүйеге қарайтын болсақ, яғни X жүйесі және Y өстерін алып қарайтын болсақ, онда мына шар Y өсі бойынша бұл шарға тоже самое G әсер етіп жатыр. Яғни шардың Y өсі бойынша қозғалысы мына заңдылыққа бағынады. Яғни бірінші жағдай мен екінші жағдайдың ешқандай бір-бірінен артықшылығы және кемшілігі жоқ, екеуі бір-біріне ұқсас. Екінші жағдайда бізде X өсі бойынша смещение болса болады, бірінші жағдайда X өсі бойынша смещение болмайды. Мына лақтыру мен мына лақтырудың айырмашылығы солған. Енді бұдан кейін мен сәл күрделірегіне көшейік. Бізде бала топты қыздан емес, бала жерден лақтырсын. Жерден лақтырды, шардың қозғалысын мен былай деп берейін. Мынау оның траекториясы. Мынау біздегі осьтарымыз. X өсі және Y өсі. Яғни доп бір мезетте екі ось бойынша да қозғалып жатыр. Мынау вектор. Бұл бастапқы жылдамдықтың бағыты. Осы вектормен, жылдамдық векторымен X өсінің арасында бұрышты, әрі бұрышты. Енді давайте бізді қозғалысты анализ жасайық. Шарымыз, яғни не жерде шарымыз? Мөлшерге қарасыз деп ойлаймын. Шарымыз бір мезетте екі ось бойынша да қозғалып барады. X өс бойынша және Y өс бойынша. Енді қараңыздар, мен шарды лақтырдым. X өс бойынша біз ауа кедергісін есептемеген кезде, X өсі бойынша шарға әсер ететін ешқандай күш жоқ. Яғни шар бастапқы қандай жылдамдық алды X өс бойынша? Сол жылдамдықты аңғарап жалғастыра береді. Ол жылдамдықты кемітетін, өдететін ешқандай күш жоқ. Сондықтан шардың, доптың біз. Доптың X өсі бойынша жылдамдығы өзгермейді. Себебі өзгертетін ешқандай күш жоқ. Егер жылдамдық өзгермейтін болса, демек жылдамдығы тұрақты. Яғни X өсі бойынша шардың қозғалысы біз бір қалыпты деп аламыз да, X өсінде мен бір қалыпты қозғалысы үшін теңдеу жасаймын. X өсінде X тең болады V нөлі көбейтілген топ. Яғни оның бір қалыпты қозғалысы. Егер естеріңізде шықпайтын болса, менің алдыңғы сабақтарымды қарап көрсеңіздер болады. Бұл жайында мен анығырақ түсіндіремін. Y өсі бойынша қозғалыс қараңыздар. Шар лақтырды, біз ұмытпаймыз, бізде еркін түсу үдеуі бар екен. Ол жерге қарап бағытталып тұр. Яғни денеміз үдемелі қозғалып бара жатыр. Үдемелі қозғалатын болса, Y өсі бойынша яғни мен үдемелі қозғалыс жазамын. Координатаның уақыттан тәуелді теңдеуі үдемелі қозғалған кезде қандай еді бізде ол? Y тең болады
в нулевой t минус gt квадрат бөлген 2. Келесі кезекте осы теңдеу теңдеуді біріктіру арқылы мен осы қозғалысын шешім тауып беремін. Қанша уақытта мына жерге жетеді? Қанша уақытта ол ең максимал нүктесіне жетеді? Немесе мына ұзындық қандай болады? Қандай шамаға тең болады? Мына h қандай шамаға тең болады? Мына v0 мен альфаны өзгерту арқылы біз бірнеше шешімдер аламыз. Енді бір нәрсені түсінген жоқ, мына екі теңдеуде тылары екеуі бір-біріне тең. Себебі дененің x өсімімен қозғалысы мен дененің y өсімі бойынша қозғалысқа кететін уақыттар екеуі бір-біріне тең. Яғни бірінші өрнектен немесе екінші өрнектен уақытты өрнектеу арқылы мен мына теңдеулердің шешімін таба аламын. Енді бұл жерге қарасаңыз, бұны бізде вектор да, мен x өсімінде бір түзілім бойымен қозғалыс қой. Яғни бұл векторды мен x өсіне проекциясын алатын болсам, мен тек қана осы x өсі бойынша ғана қозғалысты қарастыруға мүмкіндігім болады. Яғни в нулевойдың x өсінің проекциясын аламын. Ол мынау болады. Яғни бұрышқа қараймыз. Бұрышқа іргелес жатқан катеттің гипотенуза қатынасы бізге Пойсон сальфаны береді. Демек, мына v нөлді мен мына түрде жазамын. X тең болады v нөл косинус альфа көбейтілген тұр. Мына жерде мен v0x деп жазуды ұмытып кеттім. v0x, v0 деп керек. Яғни v0x-тің орнын мен қазір жаздым. Мынау менде v0x болды. Мынау менде v0y. v0x-тің орнына жаздым. v0 косинус альфа көбейтілген тұр. Енді y-тің орнына жаздым. y-іміз бізге тең болады. v0y-тің орнына мына бұрышымыз ғой бізде. Мына бұрыш мынау болатын болса, альфа іргелесе. Бұрышқа іргелі, бұрышқа қарама қарсы шыққан катеттің гипотенуза қатынасы ол бізде синус. Яғни мына v0y-ті мен синус бойынша жазады екен. v0 синус альфа көбейтілген t минус gt квадрат бөлінген e. Енді бір нәрсе айта кетейік, қараймыз. Доп бізде ең жоғары нүктеге жетті дедік. Мен бір жерде болсын, доп ең жоғары нүктеге жетті. Доп ең жоғары нүктеге жетті. Доптың x бойынша жылдамдығы сақталады. Біз өзгермейді дедік қой. X өсі бойынша жылдамдығы. Ал бірақ осы кез сәтте доптың y өсі бойынша жылдамдығы жоғалады. Себебі доп жоғары нүктеге барған кезде якобы қалқып қалған жағдайда болады да. За счет x өсінің x өсіне жылдамдық бойынша ол ары қарай өзінің қозғалысын жалғастырады. Яғни y өсіндегі жылдамдығы бізде 0 болады. Мына жерде. Бұл y-іміз. Бізде үдеуден мынандай формула бар. Енді осы жерде үдеуді табатын болсақ, g тең болады v минус v0 бөлінген t. Мұны алдыңғы сабақта көрсеткенбіз. Енді осыдан жазатын болсақ, v тең болады v0 минус gt. Теңдігі сәйкес келеді. Енді қараймыз. Мына жоғарыдағы v бізде нөлге тең, а v нөліміз x y өсі бойынша да. V нөл y өсі бойынша міне неге тең болды жаңа? Міне. V нөл синус альфа ретінде жазылады. Сол кезде мына теңдеуді келесідей түрге өрнектеуге болады. Нөл тең болады v нөл y. Жоқ, v нөл y-ді мен былай жазамын ба? V нөл синус альфа минус gt. Осы жерден уақыт өрнектейтін болсақ, t тең болады v0 синус альфа бөлінген g. v0 синус альфа бөлінген g. Енді мынаны қарасаңыз, мынау қандай уақыт біз тапқан бәрі өрнектеген адам. Бұл уақыт не жерде егер v жылдамдық нөлге тең болатын болса, жаңа біз сабақтың басынан көрсетіп кеттік қой. Қыза тұрған баланы лақтырған добына сияқты. Тура сол заңдық бойынша не болады? Яғни дененің мына нүктеден, ең жоғары нүктеден төменгі құлау нүктесіне төменгі нүктеге дейінгі жүретін уақыты. Яғни мына уақыт бізде дененің құлау уақытына сәйкес келетін болады. Сәйкес келеді. Енді қараңыз, қозғалыс бізде парабола болғандықтан, яғни параболаның екі жартысы бір-біріне тең. Яғни мына жартысында уақыт t болатын болса, яғни екінші жартысындағы уақыт тоже осыған сәйкес болады.
Яғни бұл жер жазып кетсем болады ма? Т құлау мен Т көтерілу деп. Екеуі бір-біріне тең. Енді қараймыз. Мен тек қана бір жарты сағатым толық уақыт табу үшін екеуін бір-біріне қосам. Құлау мен көтерілді. Сол кезде мына теңдігі менің екі еселенеді. Теңдік сонда Т толық деп қояйық. Т тең ғой. 2 0 синус альфа бөлінген g. Енді маған бұл жерде мына графиктің қажеті жоқ. Қазір қалдырыңыздар. Енді осы толық уақытты мен аламын да мына x өзіне жазған теңдікке қоямын. Теңдеуді сіздер жазып алдық деп есептеймін. Сіздер үшін жоғарыда сіздерше жазайын. Андарды қоямын. Вналево косинус альфа көбейтілген тының орнына толық тыны қоямын. Сол кезде x тең болады вналево косинус альфа көбейтілген тының орнына ана мәнді қоямыз. 2 в 0 синус альфа бөлінген g. Бұнда мен бұнар көбейтіледі де, бұнар бай квадратты береді. Бұнар бай квадратты береді. Астында G-ді жазып қояйын. Және де бізде тригонометрия ғана теңдеу бар. Сол 2 косинус альфа көбейтілген синус альфа ол береді синус альфаның екі еселенген бұрышына тең болады. Синус 2 альфаға тең болады. Мен жазып қояйыншы. Косин 2 косинус альфа көбейтілген синус альфа. Тригонометр бойынша бұл синус 2 альфаны береді. Жаңа сабақ басында айтып кеткендей, мынау теңдеу біз давай тон бірінші деп қой, бірінші деп қой. Бұл теңдеу x өсі бойынша дененің максимал ұшу қашықтығы деп аталады. Яғни максимал ұшу қашықтығы сіздер бірден осы формула қоясаңыздар болады еске сақтап. Бұнар бай квадрат көбейтілген синус 2 альфа, яғни бұрышты екі еселеу керек, бөлінген g. Мынау максимал ұшу қашықтығы. Толық уақыт мен үш көрсеттім. Енді максимал көтерілу биіктігін анықтайық. Максимал көтерілу биіктігін анықтаған кезде денеміз ең жоғары нүктеде, ең жоғары нүктеге жетеді деген есептеп тұрмыз. Біз жаңа айттық қой. Көтерілу уақыты мен түсу уақыты бір-біріне тең. Яғни сабақтың басында көрсеткенде Т тең болады түсу уақыты жай құлаған дене. H тең болады gt квадрат бөлінген 2 теңдеуіне бағынып, яғни дененің төмен қарап түсу координатасы, осы жерде таңдау болсын 2h бөлінген g. Бірақ мен түсу уақытын құлау уақыты деп тауып алдым, ол менің мынау. Бұнар ой синус альфа бөлінген g деп. Осы жердегі тыны орнына қоямын. Түгірді болады g бөлінген 2. Тының орнына t квадраттың орнына қоямын. Яғни бұнар ой синус альфа бөлінген g-дің квадраты. Түгірді шығады екен. G бөлінген 2. Бұнар ой квадрат синус квадрат альфа бөлінген g квадрат. Нәтижедегі g мен мына g квадрат бір-біріне қысқарады да, соңында шығатын мән h max деп қояйық. Ол v нөлі квадрат синус квадрат альфа бөлінген 2 g. Бүгін сабақты көргендеріміз, біз ұшу қашықтығын анықтадық, яғни x max деген болмаса, оның s max деп берді. Ең жоғары көтерілу биіктігін анықтадық, және толық уақыт пен көтерілу уақыты және құлау уақыттарын анықтадық. Бұнда есептер әрине енді аз кездеседі, но кездескен жағдайда сіздер білулеріңіз тиіс деп ойлаймын. Осы жерден мына формулаға қарайтын болсақ, анда сұрақ бар ғой көбіне жерге. Қандай бұрышпен дене лақтырған кезде дене ең максимал ұшу қашықтығына жетеді деген. Ол дене ол есепті шығару үшін қараймыз. Нәтижеден аргумент синус 2 альфа. Синустың ең үлкен мәні ол бізде
бірге тең болады да, бірге синус қандай градусқа тең болады? 90 градусқа тең болады. Яғни бұл жерде 90 мынау жер 90 градус болу үшін альфа менде қанша болу керек? 45 градус болу керек. Яғни альфа 45 градус болған кезде, альфа тең болады 45 градус болған кезде, мына теңдікке салынады да, 2 альфа болады, 2 көбейтілген 45 ол 90 болады. Синус 90 градус болып бірге тең де, мына өрнек v на v квадрат бөлінген g, яғни s-тің ең үлкен қашықтығына тең болады. Қалған жағдайларда s деген бізде көбейтінді бар, осы мына синус 2 альфа деген. Осы көбейтіннің арқасында бізде максималды шығу қашықтығы табамыз. 30 градус болған кезде мынау теңдік 30 градус болатын болса, синус 60 градус болады да, 30 градус 3 бөлінген 2, яғни бірден байланбасы болады. Оны біз ашады. Бүгінгі сабақ осы. Сау болыңыздар. Сұрақтарыңыз бар болатын болса, комментарий қалдырсаңыздар болады, немесе маған SMS жолдасаңыздар да болады. Сау болыңыздар, сәттілік.